Қайырлы кеш, құрметті достар. Жалпы біздер өткендегі көбек жинауымызды ары қарай жалғастырамыз. Айта кететіні, өткенде негізі біз мынау көбектің екінші қабатын жинап болғанбыз. Бірақ біздер мынау солға жылжыту деген ережені ғана, алгоритмді ғана біз қолдандық. Бірақ оңға жылжыту деген алгоритмді қолданған жоқ едік. Яғни солға жылжыту деген нәрсені біз еске түсіретін болсақ, мынаны теріс айналдырған жағдайда, мысал үшін, мына бір көбекті мына жерге орналастыру, ол солға жылжыту болатын. Ал енді оңға жылжыту болатын болса, мынаны мына жаққа қарай жылжыту деген сөз. Оңға қарай, сағат тілі бойынша деген сөз. Олай болса, міне соны біз қолданып өтейік. Яғни қолданылмаған алгоритм қалмасын, ол сіздерге жалпы көмектеседі деген ойдамын. Олай болса, бастаймыз. Жоғарыда көрсетілген мынау сызба түсінікті болар. Тағы да қайталасақ, мына сол жағын L деп көрсетеміз. Үстіңгі жағын U, астыңғы жағы A, оң жағы R, ал беті болса O деген әріптермен белгіленеді. Міне сол бойынша біздер алгоритмді оқимыз. Олай болса, мына көбекті біз не істейміз? Мына жерге қарай орналастырамыз. Себебі қызыл мен қара тұр. Міне былай келетін болса, міне екеуі жараса кетеді. Міне. Ал енді оны жай ғана битіп өзгерте салмаймыз, оның өзіндік алгоритмін қолданады екенбіз. Онда бастаймыз. Біріншісі U, яғни үсті ешқандай X жоқ, жай өзі келген кезде сағат тілі бойынша деген сөз. Үсті дұрыс дейміз. R, яғни оңы, ол да оңы сағат тілі бойынша, оңы дұрыс дейміз. Оңы дұрыс. Үсті теріс, UX себебі сағат тіліне қарсы деген сөз. Және оңы теріс, RX. Үсті теріс, алды теріс, үсті дұрыс, алды дұрыс. Міне әлгі көбегіміз өз орнына келді. Енді келесі тағы да қалған жерін жасаймыз. Мына жерде де дәл сондай. Яғни біздер бүгін осы ережені екі рет қолданғаннан боламыз. Мынау қара менен сарғылт. Қара мен сарғылтты біз не істейміз? Мына жерге қоямыз. Қара және сарғылт бұл жерге түсу керек. Тағы да оңға жылжыту алгоритмін қолданамыз. Оңға жылжыту дегеніміз, яғни мына көбекті мына жерге жылжыту деген сөз. Олай болса, үсті дұрыс, оңы дұрыс, үсті теріс, оңы теріс, үсті тағы да теріс, мына жерге келдік. Енді беті теріс, үсті дұрыс және алды дұрыс. Мына қарасаңыздар, екінші қатарымыз толық жиналған болды. Енді біздер ары қарай келесі мына үшінші қатарды жинайтын боламыз. Әзірге осы жерде тоқтай тұрайық.